армысыз көрмен эфирде 24 кезе тарнасының жаңалықтары жариашы мен Алия Шермағанбет сорда аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Мемлекет башысының оңтүстік Астанаға жұмыс сапары Алматы халықаралық әуежайының жаңа терминалмен танысудан басталды. Небәрі 2 жылда салынған алып нысан жолаушылар тасымалы ғана емес, жүк тасымалының да артуына мүмкіндік береді. Халықаралық талаптар мен стандарттарға сай іске асқан мега жобамен Алматы әуежайын дамыту жұмыстары бітпей. Орталық Азияның ең жаңа әрі ірі терминалы мен инвесторлардың биік амбициясы турасында Берік Дүйсенбай баяндап берсін. Әуежайын көріп қаласын таны. Қасым Жомарт Тоқаев Алматы халықаралық әуежайының жаңа терминалын аралап көрді. Мемлекет басшысына терминалдың құрылысы қалай жүргізілгені жөнінде баяндалды. Еске сала кетсек, 2 жыл бұрын іргетас қаланған кезінде президенттің өзі келіп, капсула салу рәсіміне қатысқан болатын. Ол жолаушыларды тіркеу, шекара және кедендік бақылау және жүк бөлімі аймақтарын аралап танысып шықты. Жаңа нысан өрт қауіпсіздігі мен сейсмикалық талаптарға сай. Мәселен, магнитудасы 10 балға дейінгі жер сілкінісіне төтеп берілді. Жаңа аэровокзалда жолаушылар мен әуе компаниялары санының өсетіні себепті. Тіркеу аймағына 50 баған, кеден аймағының шу бағытына 20, ұшып келу бағытында 32 бекет қойылған. Қазақстан азаматтары паспорттық бақылаудан 15 секундта өтетін болады. Мүмкіндігі шектеулі жандарға да барлық мүмкіндік қарастырылған. Жаңа нысанның қызықтары бұнымен бітпейді. Жаңа терминал несімен ерек? Мына нысан халықаралық ADG стандарттарына сай. Ол дегеніміз экологиялық ғимарат және ресурс тиімділігіне бағдарланған жүйе, яғни қарапай мысалмен түсіндіре кететін болсақ. Осы жаңа терминалды пайдалану барысында 40% электр энергиясы және 20% су үнемделетін болады. Және тағы бір айта кететін бір жайт. Осы ғимараттың құрылысы кезінде оның басқа құрылыстардан айырмашылығы құрылыс материалдары 20%-ға үнемделген. Біз Алматы халықаралық әуежайындағы жаңа терминал құрылысының аяқталғанын мақтан тұтамыз. 200 миллион доллардан аса қаражат жұмсалған бұл инвестиция жаңа тарихи кезеңнің басы. Ол Алматының орталық Азиядағы жетекші хаб ретіндегі рөлімен қатар туризм мен сауданың дамуына ықпал етеді. Жаңа терминал іске қосылған соң бұл нысанның жүктемесі жылына 14 миллион жолаушыға жетпек. Алматы әуежайынан осы күнге дейін әлемнің 26 мемлекетіне 67 бағытқа жолаушылар тасымалданып келсе, жаңа аэровокзалдың арқасында биылдың өзінде тағы 10 бағыт қосылады деп күтілуде. Ал келесі жылы Сингапурға, Токио мен Нью-Йоркке тікелей рейстер жоспарлануда. Тағы бір стратегиялық маңызды бағыт – жүк тасымалы артады. Карго терминал, яғни жүктер тасымалдайтын терминалдың қуаттылығы 100 мыңнан аспайды. Және әр жылы сол шектеулі болған соң 90 мың, 96 мың, 98 мың жүк тасымалдайды. Қазір енді жаңа терминал құрылып жатыр, оның қуаттылығы 200 мыңға жететін болады. Яғни Қазақстан, Еуропа мен Азия арасындағы шынайы логистикалық хабқа айналады. Оның ішінде осы әуежайлық логистикалық хабқа айналады. Terminal of Almaty International. Біз Қазақстан үкіметінің Алматыны хаб ретінде дамыту ниетін толықтай қолдаймыз. Сондықтан әуежайдың дамуына инвестиция салуды жалғастыра береміз. Жағармай жүйесін жаңғыртуды аяқтадық. Биыл ескі терминалды ішкі тасымал үшін толықтай жөндеуден өткіземіз. Одан бөлек жүк айналымын жылына 200 мың тоннаға жеткізу үшін инвестиция құюды көздеп отырмыз. Инвесторларға тоқтала кетсек, Алматы әуежайын дамыту жобасының жалпы құны 780 миллион доллар. Оны төрт халықаралық қаржы институты қаржыландырады. Ол Еуропалық даму және қайта құру банкі, дәл сондай Еуразияның және Германияның даму банктері. Сонымен қатар әлемдік банктің еншілесі халықаралық қаржылық корпорация. Бұл терминалдың құрылысын қаржыландырудағы біздің үлесіміз 222 миллион доллар. Оның 150 миллионы бұл өзіміздің қаражат болса, 72 миллион долларды біз басқа қаржы институттарынан тарттық. Оның сыртында біз консультациялық қызмет көрсеттік. Себебі бізде энерготиімділікті арттыру бойынша халықаралық сертификатымыз бар. Мемлекет басшысы халықаралық озық стандарттарға сай заманауи жобаны қаржыландырған барлық тарапқа және әуежайдың ісін жүргізіп отырған компанияға ризашылығын білдірді. Мен жаңа терминал Алматы қаласының мәдени бет бейнесінде лайықты айшықтай алатынына сенемін. Жаңа терминалды 2 жылда салып шықтық. Ендігіде әуежайдың ескі ғимаратын толық жөндеуден өткіземіз. Оны біз салған жоқпыз, бірақ заманауи нысанға айналдыра аламыз. Оған толық сенімдіміз. Жаңа терминал салынды, жұмыс мұнымен бітпейді. Жаңа міндет. Жолаушылар ағыны көбейетіндіктен Алматы әуежайына үшінші ұшып қону жолағы салынады. Берік Дүйсенбай, Айдос Меделбеков, Дулат Ентебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен 24 KZ.
Алдағы 2 жылда жас қалымдардың зерттеуіне бөлінетін грант саны тағы көбейеді. Оған бюджеттен 18 миллиард теңге қарастырылған. Мұны мемлекет басшысы Алматыдағы сапары кезінде айтты. Президент ғылым ордасына ат басын бұрып, ғалымдардың жағдайымен танысты. Тақырыпты әріптесім жалғайды. Ғылым ордасы. Көненің көзіндей бұл ғимарат 1957 жылы қолданысқа берілген. Қазақ ғылымының қара шаңырағы. Оқымыстылармен кездескен Қасым Жомарт Тоқаев сөздің басын тозыңқырап қалған нысанның жай-күйінен бастады. Мен осыдан 2 жыл бұрын бұл жерде күрделі жүргізу жөнінде нақты тапсырма бердім. Содан бері біраз шаруа атқарылды. Ішіде, сыртыда заман талабына сай жаңғыртылды. Ең бастысы ғимараттың тарихи келбеті сақталды. Жыл соңына дейін бұл жұмыс толық аяқталады. Абаттандыру жұмысы жүргізіледі. Жаңарған ғылым ордасы бүгінгі және болашақ ғалымдар үшін қызмет ете береді. Отандық ғалымдардың ордасы қайта түледі. Енді ғылымды түлетпек керек. Шикізатқа иек артқан ел алысқа бармайды, деді президент. Бізге заман талабына сай өнертапқыштар, инженерлер керек. Қазір ғылым және технологиялық саясат туралы заң жобасы парламентте қаралып жатыр. Кеше сенат оны бірінші оқылымда мақұлдады. Бұл өте маңызды әрі көптен күткен құжат. Ғылымды басқару жүйесін жетілдіру керек. Ғалымдарға әлеуметтік қолдау көрсету мәселесі де өте маңызды. Сондықтан заңда ғылыми қауымдастықтың мүддесі барынша ескерілетін болады. Атқарылып жатқан істер көп. Елде әлемнің беделді 12 жоғарғы оқу орнының филиалы жұмыс істеп тұр. Технология парктері және инженеринг орталықтары ашылып жатыр. Жыл сайын 500 ғалым шетелде тағылымдамадан өтеді. Министрлік жас ғалымдарға мыңдаған грант бөліп жатыр. Президенттің өткен аптада Сингапурге жасаған сапарында да маңызды уағдаластық орнады. Енді отандық мамандар Азия жолбарысы атанып отырған елдің оқу орындарында даярлықтан өтеді. Бұған қоса елімізде зерттеу жұмыстарымен айналысатын университеттер көбеюде. Бүгінгі жиындағы түпкі айтылған негізгі сөз, әрбір университет өз өңірінің даму бағытын анықтайтын. Ал біздің ұлттық университеттеріміз бен ғылыми зерттеу орталықтарымыз мемлекетіміздің даму бағыттарын анықтайтын орталыққа айналу керек. Даму бағыттарына экономикадан бастап заманауи сын қатерлерге төлкішпен төтеп беруде кіреді. Осы ретте отандық ғылым табиғи және техногендік, сейсмикалық, биологиялық қатерлерден қорған болуы тиіс. Бұл күні кеше бес құрлықтың басына бұл топ төнген коронавирус індеті. Оқтын-оқтын елдің зәресін алып отыратын зілзала немесе кешегі алапат су тасқыны. Ғылымды дамытып қана қоймай, ғалымдарға қолайлы жағдай жасау да маңызды міндеттің бірі. Біз ғалымдарға жағдай жасау керек деп жиі айтамыз. Бұл құр сөз емес. Мемлекет тарапынан нақты жұмыс жасалып жатыр. Алдағы 2 жылда жас ғалымдардың зерттеуіне бөлінетін грант саны тағы да көбейеді. Бюджеттен 18 миллиард теңге бөлінеді. Осындай нақты шаралар арқылы еліміздегі ғылымды және жалпы ғалымдар қауымының қолдау жұмысы алдағы уақытта да жалғасын табады. Жас ғалым деген программа бар, онда жаңағы жалақысы, стипендиясы деп айтсақ болады. 500 мың теңге әрбір ғалымға берілетін, ай сайын қалатын қазіргі жағдайда ғалымдарға өте жақсы көңіл бөлінуде. Мемлекет тарапынан өздеріңіз көріп отырсыздар, бүгін міне екі бөлмелі ішін ашып та көрсетейінсіздерге, екі бөлмелі пәтердің кілтін алып отырмын. Былтыр 284 жас ғалым баспана алса, биыл тағы 200-і қоныс тойын тойлайды. Бүгінгі жиында 10 жас ғалым президент қолынан пәтер сертификатын алып отыр. Мемлекет басшысы ғалымдармен ғылымды қолдайтын нақты шаралар жалғаса беретінін атап өтті. Себебі ғылым керек. Қасым Жомарт Тоқаев жиында мәлімдегендей, біз көшке ілесетін емес, көшті бастайтын елдердің қатарында болуымыз тиіс. Берік Дүйсенбай, Айдос Меделбеков, Дулат Ентебеков. Президент телерадио кешенінің көмегімен 24 кезі. Жол құрылысына құрамында полимер қосындылар бар асфальт бетон қолдану тәжірибесі сәтті өтті. Жүргізілген сынақ нәтижесінде аталған технология жолдың ойылуына және жарық шақтардың пайда болуына, сондай-ақ тағы да басқа климаттық әсерлерге төзімді екені анықталды. Бұл жөнінде бүгін президент қабылдауында болған жол ғылыми өндірістік орталығының директоры Бағдат Телтаев айтты. Кездесу барысында Алматы қаласындағы және елдегі жол инфрақұрылымын дамыту жайы, инновациялық технологияларды енгізу және аталған салаға маман даярлау мәселелері талқыланды. Сонымен қатар мемлекет басшысына қалалардың қарқынды дамуына байланысты туындаған көлік инфрақұрылымына айтарлықтай салмақ түсіретін басты проблемалар мен сын қатерлер туралы мәлімет беріліп, оны шешу жолдары баяндалды.
экологиялық мәдениетті қалыптастыру және қоршаған орта проблемаларын шешу үшін азаматтарды үкіметтік емес ұйымдар мен бизнесті кеңінен тарту. Бүгін мемлекет басшысы эколог Эко Нетворк жобасының жетекшісі Евгений Мұхамеджановты қабылдап осы мәселелер талқылады. Қасым Жомарт Тоқаев Евгений Мұхамеджановтың бастамасын оң бағалады. Мемлекет басшысы ең алдымен адамның мәдениетін, оның қоршаған ортамен қарым-қатынасын қалыптастыруды, сондай-ақ тұрмыстық қалдықтарды бөлек сұрыптау және қайта өңдеуді көздейтін эко-хаб, жасыл кеңсе, жасыл мектеп бағыттары лайықты тәжірибе екенін атап өтті. Қазір эко-нетворк жобасына Қазақстан бойынша жүздеген компания мен оқу орындар қосылған. Олар бизнес процестеріне эко-стандарттарды енгізіп, экономиканы декарбонизациялау үдерісіне елеулі үлес қосып жатыр. Мемлекет басшысы 31 мамыр саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күніне орай әлеуметтік желідегі парақшасында арнайы жазба жариялады. Біз жыл сайын 31 мамыр күні өткен ғасырдағы саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске аламыз. Мемлекетіміз қуғын-сүргіннен жазықсыз жапа шеккен жандарды ақтау, төл тарихымыздың ақтаңдақ беттерін объективті әрі тыңғылықты зерделеу жұмыстарына баса мән беріп отыр. Біз өткен замандағы қасіретті оқиғалар тағылым алып, оны ұлт жанында сақтай білуіміз керек. Сонда ғана кез келген сынақтан сүрінбей өтіп, әділетті мемлекет және өркениетті қоғам құру жолындағы биік белестерді бағындыра аламыз, деп жазды президент. Шымкенттіктер қасірет мемориалында қуғын сүргінге ұшыраған құрбандарды еске алды. Бұл күні зиялы қауым өкілдері мен қоғам қайраткерлері, тарихшылар мен жазушылар бабалар рухына тағзым етіп ескерткішке гүл қойды. Өткен ғасырдың 30-шы жылдары оңтүстік өңірдің 7500-ден аса тұрғыны саяси репрессияға ұшыраған. Нақақтан халық жау атанған 2500-дай босақ осы жерде атылған болатын. Оларды толық ақтау жөніндегі комиссия өкілдері зерттеу жұмыстарын әлі де жүргізіп жатыр. Ал музей қызметкерлері болса, тарих, тағылым, тұлға тақырыбында ғылыми тәжірибелік конференция ұйымдастырып, репрессия құрбандары жайында мағлұматтарды кеңінен насихаттауда. Олардың аты жазылмаған, ешқандай қабірі қойылмаған. Осы жерде сүйектері табылғаннан кейін жақын жердегі мазаратқа олардың сүйектері жерленген болады. Экскурсия, сабақтар, фильм көрсету, кездесулер, дөңгелек үстелдер сондай ұйымдастырудамыз. Заңсыз емделген активтерді қайтару жөніндегі комиссия мемлекет кірісіне қосымша 235 миллиард теңге аударады. Оның 230 миллиарды қаржы министрлігіне беріледі. Сондай-ақ жер қойнауын пайдалану кәсіпорындарының акциялары, жер телімдері мен Алматыдағы әкімшілік ғимарат мемлекеттің меншігіне өтеді. Жыл басынан бері комиссия шешіміне сәйкес жалпы құны 325 миллиард сомасындағы активтер кері қайтарылған. Оның ішінде 13 мың гектар жер, тарихи мәдени мұра заттары, зергерлік қымбат бұйымдар бар. Алматыда 1500-ге жуық адамға тегін заңгерлік көмек көрсетілді. Халық заңгер республикалық акциясының мақсаты азаматтардың құқықтық сауаттылығын арттыру. Мемлекеттік қызметкерлер, адвокаттар мен заңгерлер тұрғындардың сан түрлі сұрақтарына жауап берді. Іс-шара Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің закон.кз порталының параграф ақпараттық жүйесінің және Әділет министрлігінің қолдауымен өтті. Заңгер көмегіне жүгінушілер көп. Арасында тұрмыс төмен отбасылар, жетім-жесірлер, жастар мен өзге де көмекке мұқтаж жандар бар. Олар баспана алу, коммуналдық шаруашылықта туындайтын түсінбеушіліктер, салық және әлеуметтік төлемдер жөніндегі сұрақтарын қойды. 40-тан астам мемлекеттік мекеме мен 100-ден астам білікті заңгер барлық сұрақтарды қарастырып, кеңес берді. Сұрақ біздің қызметке байланысты болса, біз өзіміздің тікелей бақылауымызға аламыз. Кейбір кезде көбінесе сұрақтарына жергілікті әкімшіліктерге байланысты, полиция қызметіне байланысты сол ведомствоға арыздарын жолдап, кейіннен бақылауға алынып, ақпарат жолданады. Халық заңгер акциясын өткізу дәстүрге айналды. 2016 жылдан бері науқанға 8 мыңнан астам сарапшы, мемлекеттік мекеме қызметкері
заңгер қатысты. Осы бүгінгі дейін 165 мыңнан астам азаматқа құқықтық көмек көрсетілген. Бұл іс-шара еліміздің ірі қалаларымен бірге Шалғайдағы 200-ге жуық елді мекенде өтті. Заң бәріне ортақ акция аясында ауыл тұрғындары да құқықтық көмек алып жатыр. Биыл су тасқыны болған елді мекендерді қамтуға тырыстық. Кез келген азамат еліміздің ең үздік заңгерлерінен тегін қажетті консультация ала алады. Олардың арасында белгілі адвокаттар, нотариус, прокурор, тергеушілер мен сот орындаушылары бар. Жалпы іс-шара барысында 1,5-ға жуық тұрғынға құқықтық көмек көрсетілді. Алмас Садуақас, Валентин Лабанов, 24KZ, Алматы. Алматыда ұжымдық қауіпсіздік шарт туралы ұйымға мүше мемлекеттердің қорғаныс министрлері кеңесінің отырысы өтті. Жиынға әскери құрылым қолбасшылары мен біріктірілген штаб басшысы қатысты. Ұйымның бас хатшысы Иманғали Тасмағамбетов ықтимал қауіп-қатерлер жөнінде баяндама жасады. Тараптар әскери қауіпсіздік жөніндегі ойларын орталыққа салып, пікір алмасты. Кеңестің пленарлық отырысында ұжымдық күштердің дайындығын жоспарлау, оларды заманауи үлгідегі қару-жарақ және арнайы техникамен жабдықтау мәселесі қаралды. По итогам подписан ряд документов. Бірқатар маңызды құжаттарға қол қойылды. Олардың ішінде біріккен оқу-жаттығу жиындарын өткізу, ұжымдық күштерді жабдықтау, келесі жылы өткізілетін іс-шараларды жоспарлау мәселесі қамтылып отыр. Сондай-ақ біріктірілген штабтың жұмысы, қаржыландыруға қатысты сұрақтар қаралды. Ұйымға мүше мемлекеттер қорғаныс министрлерінің келесі кездесуі қараша айында Астанада өтеді. Жайық өзенінің Каспий теңізіне құяр жерін тереңдету жұмыстары жалғасып жатыр. Қазір өзен арнасының 2,5 шақырымы 1,5 метр тереңдікке дейін қазылған. Ал ені 20 метрге жетеді. Жайықтан бөлім шығатын каналдардың да түбі тереңдетілді. Аймақтағы қолды әріптесім Асланбек Шығырдан білейік. Жайық суының Каспий теңізіне кедергісіз жетуі үшін өзен түбін тереңдету маңызды. Қазір соның арқасында елді мекендерге қауіп сейіліп, өзен өз арнасымен ағып жатыр. Мына тұрған техникалар төтінші жағдай басталғалы тоқтаған емес, күніне 100 метр жерді тереңдетеді. Земснарядымыз қиын жерге баралады, да? Өзі самоходный ғой енді. Жүргенде қиын жерге, басқа техника бара алмайтын жерге, мысалы, экскаватор, судың ортасында тұрған экскаватор бара алмайтын жерге біздің земснарядтарымыз барады. Сол жерде керек жұмыстарын жасайды. Түп тереңдету болсын, дамбы салу болсын. Балықшылардың кемелері кіріп шығуына жұмыстар негізі ары қарай жалғасу керек. И тағы да бір қосарым, ондай жұмыстар жыл сайын өткізуге керек. Тасқын сумен бірге қазір жайық бойы мен теңізге қарай томарлар да ағып келіп жатыр. Аралдарда қалған қоқыс тазаланады дей жауаптылар. Бұл енді ағаштар қазір сол тасқын сумен бірге ағып келген ағаштар. Бұлар айтып өткенде аралда арал болып қалған, теңіздің суы қайтуына байланысты арал болып қалған, сол жерге тұрып қалған ағаштар. Бұл ағаштар енді өздігінен жиналатын болады, барлығын жинастырып тазаланатын болады. Қазір жайық өзенінің теңізге құяр жерінен бөлек өзеннен бөлініп шығатын өзге арналар да тереңдетіліп жатыр. Қазір төрт өзектің бойы қазылған. Біз қазір жайық суын Каспий теңізіне жіберетін негізгі арналардың бірі алтын жүзектің бойындамыз. Ұзындығы 3,5 шақырым болатын бұл арна 1,5 метрге дейін тереңдетілген. Қазір соның арқасында өріс суы Каспий теңізіне кедергісіз ағып жатыр. Жайық өзенін тереңдету балықшылар үшін де қолайлы. Кеме қатынасы өз алдына теңіздегі бағалы бекіре тұқымдастарымен қоса қарагөз, сазан балықтарының өрісі кеңейеді. Балықшылар да олжалы болмақ. Асланбек Шығырам, Антай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, 24KZ, Атырау. Елімізде өндірілген энергияның 6% жаңартылған қуат көздері құрайды. Үкімет 2030 жылға дейін баламалы энергия үлесін 15%-ға жеткізуді көздейді. Бұл туралы Қазагрин ФС 2024 үшінші халықаралық іскерлік фестивалінде айтылды. Ауқымды шараға бас қосқан сарапшылар жаңа технологияларға көшудің қыр-сырын талқылады. Мамандар жасыл энергетиканы кәдеге жарату үрдісі елімізде қарқынды дамып келе жатқанын айтты. Жасыл энергетикаға арналған Қазақ Green Fest халықаралық іскерлік фестивалі жыл сайын сала мамандарының басын қосатын бірегей алаңға айналды. Шараға елімізбен қатар әлемдегі жасыл экономикаға ұмтылған мемлекеттік және көптеген қоғамдық ұйымның білікті мамандары қатысты. Бүгінде жаңартылған энергия көзі секторының алдында маңызды міндеттер тұр. Яғни жаңа өндіруші қуаттарды енгізу есебінен елдің энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз ету көзделген. Сондықтан біз баламалы энергияны көміртегі бейтараптығына қол жеткізетін ең тиімді құрал деп санаймыз.
Қазақстан Париж келісімін ратификациялаған санаулы елдердің бірі. Әрі 2060 жылға дейін көміртекті бейтараптық стратегиясын қабылдаған Орталық Азия өңіріндегі бірінші ел. Сондықтан еліміз үшін жел және күн энергиясын дамытудың маңызы зор. Мемлекеттік аралық келісімдер бойынша жасалып отқан 3-4 гигаваттық жобалар іске асырылады. 18 жылдан басталған аукциондардың негізінде жасалып жатқан жобалардың арқасында біз осы 2030 жылы осы мемлекеттік басшылық қойған 15%-ға жету мәселесі, өйткені ол бірінші экологиялық мәселе. Жаңартылған қуат көзін өндіретін компаниялардың көбі еліміздің оңтүстік аймақтарында шоғырланған. Жалпы республика бойынша бүгінде 148 баламалы энергия өндіретін нысан жұмыс істеп тұр. Қазақстанда жет. Біздің ел 2060 жылға дейін көміртегі бейтараптығына толық қол жеткізбек. Ол үшін жасыл энергетиканы қарқынды дамыту жолдарын қарастырып жатыр. Қазір де салада ілгерілеушілік бар. Күн, жел және судан қуат көзін өндіру ол уақыт талабы. Бұл тұста қазақ елі жасыл энергетика үшін қажетті барлық шикізат қорына бай. Демек, баламалы энергияның болашағы зор. Айнұр Қуатқызы, Артур Горшников, 24 кезет. Huawei компаниясы Орталық Азияның 8 еліне ауқымды сапар ұйымдастырды. Шара елордада орындалды. Жаһандық компанияның өкілдері өз серіктестеріне заманауи технологияларды енгізу жайындағы тың жобаларын таныстырды. Бүгінде Huawei өзінің ақпаратты коммуникациялық технологияларды дамыту саласындағы озық идеялары және инновациялық шешімдерімен танымал. Huawei компаниясының өкілдері бұған дейін Алматы, Шымкент, Атырау және Ақтөбе қалаларын аралап үлгерді. Онда 400-ден астам серіктес бас қосып, білім беру, денсаулық сақтау, мемлекеттік басқару салаларындағы технологиялық мүмкіндіктерді талқылады. Роудшоу аясында еліміздің IT мамандары компания сарапшыларынан кеңес алып, ой бөлісті. Самое главное наше преимущество. Біздің ең басты артықшылығымыз бұл әрине өнімдеріміз бен жабдықтарымыз. Себебі қауіпсіздік маңызды. Барлығыңыз білесіздер, дата орталықтар мен жасанды интеллект үшін дамыған инфрақұрылымның болуы маңызды. Екіншіден бұл өндірістің сенімділігі. Үшіншіден баға шарттары. Серіктестеріміз үшін тиімді саясат қалыптастырғанбыз. Бізбен жұмыс істеу барысында пайдаға шығады. Компания заманауи білім беру платформаларын, сондай-ақ медицина саласына жасанды интеллектіні енгізу жобаларында таныстырды. Мы с ней работаем с 2017 года. Реализованных проектов достаточно. Мен бұл компаниямен 2017 жылдан бері бірлесе жұмыс істеп келе жатырмын. Көптеген жобаларды іске асырдық. Мұнда келген мақсатым мамандармен танысып, жаңа бағыттарды білу. Сонымен қатар коммерциялық сектордағы бизнес-аралық келіссөздер. Жүйелік оператор компаниясынамын, яғни жүйе, ақпараттық қауіпсіздік және бизнес-процестерді автоматтандыруға мамандандырылғанбыз. Шара барысында Huawei компаниясының үкіметтік және корпоративтік бизнес бөлімінің бас директоры Чу Лэй Қазақстанмен табысты ынтымақтастық орнатылғанын атап өтті. Серіктестік одан әрі нығаятынына сенім білдірді. Рухани Асқар, Арман Ақшабаев, 24 кезет. Астанада ел нарығына қайта оралған Шкода брендінің дилерлік орталығы ашылды. Енді тұрғындар отандық көліктерді ерекше шоурум ішінде таңдай алады. Бүгін ресми ашылған орталық мүмкіндіктерін таныстырды. Компания тұтынушыларға сапалы қаржылық қызмет пен жеңілдетілген несиелер ұсынуды уәде етіп отыр. Келесі бейнематериалда толығырақ. Аумағы 850 шаршы метрге жететін Алюр Қазақстандық автокөлік компаниясының жаңа шоурумы соңғы үлгідегі Шкода мен Jetour көліктеріне толы. Алғашқысы Қазақ жеріне 20 жыл бұрын сатылымға шыққан. Әу бастан сұранысқа ие. Енді араға уақыт салып Қазақстан нарығына қайта оралды. Бұл дәйек орталықтың маңызын еселей түседі дейді мамандар. Все автомобили будут доступны для наших клиентов в кредит, в рассрочку. Тұтынушылар барлық көлікті несиеге ала алады. Ең кейінді шартпен бөліп төлеу мүмкіндігі қарастырылған. Қазіргі уақытта Кадиак көлігінің құны 16 миллион 990 мың теңгеден басталады. Бұл бәсекеге қабілетті және сапалы өнім. Тұтынушылар кез келген түсті таңдай алады. Барлығы қол жетімді. Тұрғындарды қуанышпен қарсы аламыз. Шкода көлігін ресми дилерден алуға асыққан тұрғынның бірі Сергей Волков. Ол 14 жыл бойы осы брендті тізгіндеді. Орталық ашылатынын естіп, темір тұлпарын осы жерден жаңартуды жоспарлапты. Осылайша орталықтың ең алғашқы тұтынушысы болды. Очень много регулировок, то есть можно подстроить под себя. Ең әуелі көліктің электрлі орындығына тоқталғым келеді. Екеніне қарай ыңғайлап алуға болады. Көлемі де көңіліме жақты. Кейін әрі жинақы. Көлік сәтті автоматтандырылған. Жүргізу барысында жан жақты көмектеседі. Сапасы да жақсы. Бұл Шкода брендінің жаңа кезеңі деуші едім. Қазіргі дейін 600 шақырым жүрдім. Көңілімнен шықты. Орталықта жаңа көліктермен қоса тиімді ұсыныстар да бар. Таңдаған тұлпарды ыңғайлы қаржылық қызметпен жылдам сатып алуға болады. Өйткені Allure Finance бағдарламасының арқасында несиелеу, бөліп төлеу және сақтандыру қол жетінді. Бекзат Аманов, Жандос Битабаров, Ернар Нысанбай, 24 кезет.
Қазақстанда 3 миллионға жоқ кек бар. Дала жануарының көбейі ұлтырғымен салыстырғанда 48% артқан. Ең көп популяция Оралда. Ондағы кек саны 1 миллион 600 мыңнан аса, бетпақталада 1 миллион 150 мың, үстіртте 63 мың бас ақ бөкен мекен етеді. Ел үздіктері анықталды. Астанада боччадан ішкі біріншілік мәресіне жетті. Айта кету керек, биыл паралимпиадалық сайыс алғаш рет командалар мен жұптар арасында да ұйымдастырылды. Сәйкесінше, қатысушылар саны да жыл сайын артып келеді. Бұл жылғы байрақты бәсеке барлық аймақтан 90 қатысушы жиналды. Әсіресе Түркістан және Батыс Қазақстан облысының құрамалары бірінші рет бақ сынады. Қазір 10 облыста Қазақстан Боча Федерациясының филиалы бар. Алдағы уақытта басқа да өңірлерде ашу жоспарланып отыр. Сенат төрағасы әрі Боча Федерациясының президенті Мәулен Әшімбаев осы жарыстан кейін ұлттық құрамада өзгерістер болатынын айтты. Первый раз чемпионатах такого уровня принимали. Биыл ел чемпионатын өткізу барысында алғаш рет Халықаралық Боча Федерациясының электронды базасын қолдандық. Ол әр ойынның нәтижесін онлайн бақылауға мүмкіндік береді. Бұл елімізде халықаралық жарыс өткізу жолында жасалған маңызды қадам. Алдағы жылдары Елордада әлемнің басқа елдерінен келген бочашылардың қатысуымен осындай жарыстар өткізуді жоспарлап отырмыз. Осы оқа дейін келіпкен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтарын жарысылайық.